12 миллионға жуық азаматтың алдағы мәжіліс сайлауында таңдау жасауға құқығы бар. Бұл туралы Орталық сайлау комиссиясының отырысында мәлім болды. Орталық сайлау комиссиясы төрағасының орынбасары Константин Петровтың айтуынша, биылғы 1 қаңтар және былтырғы 1 шілдедегі жағдай бойынша Орталық сайлау комиссиясы дауыс берушілердің тізімін жасақтаған. Оған тұрақты тіркелген жері бойынша сайлау құқығы бар азаматтар да қосылды. Жалпы әр саяси науқанда сайлаушылардың тізімі тұрғындардың тұрақты тіркелген жері мен дауыс бергісі келетін учаскелерге өтінім беру мүмкіндігі ескеріле отырып жеке түзіледі. Орталық сайлау комиссиясының 2023 жылғы 1 қаңтардағы мәліметіне сәйкес сайлаушылардың тізімін жинақтады. Оған тұрғылықты жері бойынша алдын ала есепке алынған 11 миллион 970 406 сайлаушы кірді. Сайлаушылардың дені Түркістан облысында, онда 1 177 507 сайлаушы болса, ал ең азы Ұлытау облысында тіркелген. Мұнда 138 277 сайлаушы бар. Орталық сайлау комиссиясының отырысында эпидахуал мәселесі де қаузалды. Еліміздің бас мемлекеттік санитар дәрігері кандидаттарды ұсыну жүргізілген съезд конференциялардың кеңей жайларда ұйымдастырып, ондағы желдеткіш жүйесінің үздіксіз жұмысын қадағалауға кеңес берді. Коронавирустың таралуы жөнінен сары не қызыл аймаққа өткен өңірлерде маска режимін сақтауды ұсынды.